Сәлеметсіздер ме, балалар? Қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Сабақтың тақырыбы: «Бұл не?» Доп, мяч. Бұл не? Бұл доп. Бұл текше. Бұл қарындаш. Бұл дәптер. Бұл кітап. Бұл қалам. Маған — мне, берші — дай, беріңізші — дайте. Мне — ал, вот возьми. Маған кітап беріңізші. Міне, ал. Маған кітап берші. Міне, ал. Бұл не? Кітап. Бұл не? Қалам. Кітап, дәптер, қалам беріңізші маған. Балалар, сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.